Алматыда бірнеше көшенің атауы еліміздің белгілі өнер қайраткерлерінің есімімен өзгереді. Енді Юрий Гагарин даңғылының Тимирязев көшесінен Әл-Фараби даңғылына дейінгі бөлігіне Ермек Серкебаевтың аты берілмек. Ал Әуезов ауданындағы юбилейная көшесіне театр әртісі Владимир Толоконниковтың есімін беру жоспарланған. Сонда қазақтың әйгілі композиторы Ескендір Хасанғалиевтің есімін Жасқанат ықшам ауданындағы атауы жоқ көшеге беру көзделіп отыр. Ал тағы бір театр майталманы Юрий Померанцевтің есімін қаланың Бостандық ауданындағы атауы жоқ көше беріледі. Мұндай шешімді қалалық маслихат тұрғындардан келіп түскен өтініштен кейін қабылдаған. Ұсыныс әрі қарай республикалық ономастикалық комиссияның қарауына жіберілді.